Әдемі әрі сапалы басы бағасы қол жетімді. Жергілікті мектеп және балалар киімінің тігін фабрикасы оқушы формасының түр-түрін дайындап шығарады. Жуырда кәсіпорын Қазақстанның үздік тауары байқауының өңірлік кезеңіне қатысып, бірінші орынды иеленген. Енді шеберлер Нұр-Сұлтан қаласында өтетін республикалық сайысқа дайындалып жатыр. Адам көркі шүберек демекші, өзіне жарасымда киім киген жан бірден көзге түсері сөзсіз. Ал мұндағы талай жылдық тәжірибесі бар мамандар, әдемі киім тігудің шеберлері. Ирина Глобова матаға үлгінің пішінін түсіріп жатыр. Кейін оны мынадай құралдың көмегімен кесіп шығады. Бұған Иринаның шамамен 1,5 сағат уақыты кетеді екен. Біз кішкентай қыздардың сарафанын дайындап жатырмыз. Киімнің біркелкі қиылуы үшін ең алдымен пішінін дұрыстап сызып алу керек. Өйткені бұл жұмыстың маңызды бөлігі болып саналады. Егер шамалы қателікке жол берсем, ары қарай іс барысында белгілі бір қиыншылықтар туындауы мүмкін. Дайын болған матаның қиындылары цехтің мына бөлігіне жіберіледі. Мұндағы мамандар кесінділердің әр сантиметрін өлшеп, жұмыстың орындалу сапасын жіті тексеріп шығады. Кейін оларды қатарластырып орналасқан тігіншілерге ұсынады. Бұл жердегі 10-нан астам қызметкердің бірі киімнің қалтасын, екіншісі жеңін немесе балағын тігеді. Осылайша толығымен әзірленген тауарды үтік деп қораптарға орналастырады. Кәсіпорнымыз негізінен балалардың киімдерін тігумен айналысады. Біз қыздардың белдемшесін, жидесін, сарафан және жемпірлерін әзірлейміз. Ал ұл балаларға арнап шалбар, пиджак, жилеттер тігеміз. Мұндағы тауарлардың өлшемі 28-ден басталып, 58-бен аяқталады. Жуырда жергілікті кәсіпорын Қазақстанның үздік тауары байқауының өңірлік кезеңіне қатысыпты. 40-тан астам өндіріс орны бақ сынасқан сайыста мектеп және балалар киімінің тігін фабрикасы бірінші орынды иеленген. Енді келесі республикалық кезең Нұр-Сұлтан қаласында қазанның 11-і ұйымдастырылмақ. Материал біз не Түркиядан, не Өзбекистаннан әкелеміз, жақсы қадағалаймыз. 6 шілде күні бізде осы облыста конкурс, выставка конкурс өтті. Лучший товар Казахстана деген. Содан өз отрасылымыздан біз бірінші орын алдық. Кәсіпорында әзірленетін киімдер сапалы әрі бағасы да қол жетінді. Мәселен, бір тауардың құны 5000 теңгеден басталып, 10000 теңгеге дейін тұрады. Киімнің түрі мен қалтаның қалыңдығына байланысты таңдап алуға болады. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.